Өзге жаңалықтар. Бүгіндері екпе егу жұмысына 1 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Бұл туралы Алматыда бас қосқан денсаулық сақтау мамандары мәлімдеді. Жиында инфекциялық аурулардың алдын алу шаралары тілге тиек етілді. Тіпті әлем назары ауып отырған Эбола безгегін жұқтырып алмаудың алғы шарттары да талқыланды. Биыл елімізде жедел респираторлық вирустық инфекция және тұмау ауруларының алдын алу шаралары қазан айында басталды. Эпидемиологиялық кезеңде халыққа екпе егу жұмыстары жүргізілуде. Қазіргі кезде елде вакциналардың 4 түрі тіркелген. Ол екпелердің барлығы Еуропадан әкелінеді. Жалпы екпені дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бүкіл халыққа жасауды ұсынады. Вакцина адамның өткір не хроникалық аурулары болмаса салуға болады екен. Сонымен қатар денсаулық сақтау мамандары жиында осы жылдың наурызында Батыс Африка елінде тіркелген Эбола безгегіне қарсы әлі де вакцина жоқ, тек 5 стереотип қана бар екендігін айтты. Және әлем назары ауып отырған бұл үндетті жұқтырып алмаудың алдын алу шараларын сөз етті. Источником заражения является... Эбола безгегін жұқтырған жабай аңдар болып табылады. Олар жарғанат, маймылдар, кіпішешенің бір түрі жайра. Бұл инфекция қан, ағзадағы сұйықтықтар, булаудан өтпеген ет, зақымданған тер арқылы таралады. Ал ауа арқылы бұл індет жұқпайды. Жалпы бұл дерттің алдын алу үшін жеке гигиенаны мүлтіксіз сақтау қажет. Жалпы вакцина медицина қызметкерлеріне 60 жастан асқан азаматтарға диспансерлік тіркеуде тұрғандар мен жиі ауыратын балаларға және жүкті әйелдерге тегін жасалынады. Елдегі екпе егу жұмысы эпидемиологиялық кезеңге 2-3 апта қалғанда басталады. Бірақ дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұсынысы бойынша бүкіл эпидкезең бойы егуге болады екен. Примакок инфекциясына қарсы жұмыстар дейтін болсақ, келетін болсақ, бұл біздің мемлекетімізде денсаулық сақтау жүйесін дамытуға арналған 2011-2015 жылға арналған Саламат Қазақстан бағдарламасында толық көрсетілген. Қазіргі таңда 10 жылдан бастап республикамыздың 13 облыстарында 2 айдан 5 жасқа дейінгі балалар вакцина алып жатыр примакокқа қарсы. Енді келесі жылы Алматы облысы, Батыс Қазақстан облысы және Алматы қаласында жұмыс жалғасын таппақ. Қазіргі кезде екпе жұмысына жергілікті қаржыдан және жұмыс берушілер тарапына 1 миллиард теңгеден аса қаражат бөлінген. Ал бүгінгі күні 1 миллион 20 624 адам вакцина алған. Ол халықтың 5,18%-ын құрап отыр. Жалпы елде қазан айынан бастап өткір вирус ауруымен 68 мың адам ауырған. Сырқаттың негізін 14 жасқа дейінгі балалар құрап отыр. 1 жасқа дейінгі балдырғандардың 8 мыңдайы, ал жүкті әйелдер арасында 800-ден аса адам тіркелген. Нәбира Алманова, Виктор Королев, Алматы телеарнасы.